Бүгін түнде еліміздің 5 облысында үсік жүреді. Атап айтсақ, Ақмола мен Қарағанды облыстарының батысында, Түркістан және Ұлытау, солтүстік Қазақстан облыстарының солтүстігінде ауа температурасы 1-2 градусқа дейін төмендейді. Қазгидромет мамандарының мәлімдеуінше, еліміздің басым бөлігінде циклон және онымен байланысты суық атмосфералық ағындар күн райын әсер етеді. Соның салдарынан жауын-шашын болады. Ел шығысында қатты жауын жауып, таулы өлкелерде қар түсетіні туралы болжануда. Солтүстік облыстарда бұршақ жауады деп күтілуде.